Жыл басынан бері бір Жезқазғанның өзінде 12 сәби өмірімен қош айтысқан. Дәрігерлер нәресте өлімінің жиілеуіне себеп көп дегенімен қайғы жұтқан ата-аналар мұның бәрі мамандардың салғырттығынан деп зар жылайды. Олар өлім көбейген ауруханаға тексеріс жүргізуді талап етіп отыр. Алтынгүл Төлегенова толығырақ айтады. Дәрігерлердің салғырттығынан опы жеп отқандардың бірі Сәуле Байекенова. Азаматшаның өзі осылай дейді. Сатпаев қаласының тұрғыны 2023 жылы қызымен жиенінен қатар айырылыпты. Қаңтар айының 17-ші жұлдызында қызымның денесінде ісік пайда болып, дәрігердің қаралуына барды деген ана жүкті перзентін облыс орталығындағы ауруханаға жатқызады. Қан қысымы жоғарылап, денесі ісіген келіншек біраз ем-домын алғаннан кейін үйіне жіберіліпті. Алайда арада көп уақыт өтпей, науқастың жағдайы қайта нашарлап, ауруханада жаңа туған сәбиінен айырылды. Құрсағындағы баласын қолына алмаған әйелдің өзі де көп замай өлім құшқан. Органдар бәрі суға толған, сондай деді маған. 21 күні комаға түсті. Комаға түсіп, 15 минутта күн неде болды, откачали, остановка сердца болды. 28 күні таңертеңге ерте маған уже звондады. Қайт деп қыз. Я хочу вопрос о справедливости. Следствие не болды, дұрыстап бәрін, что было по закону нормально. Жалғыз қызынан айырылған ана бұл жағдайға тікелей кінәлі деп санайтын Жезқазғанның дәрігерлеріне шағым қалдырыпты. Алдағы уақытта дәл осындай оқиға қайталанбас үшін жұмысына салғырт қараған медицина қызметкерлерін әділ жазалауды сұрайды ол. Ең өкініштісі Ұлытауда бұндай жағдай жиілеген. Ресми ақпарға сүйенсек, сәби өліміне себеп болатын жайттың көбі тыныс алу органдарының ауруынан екен. Перинаталдық кезеңдегі жағдай мен туа біткен ақаулар да қайғылы жағдайға ұшырататын көрінеді. Жалпы бұл жағдай бойынша қазір комитет контроль качества біздің облысты тексеріп жатыр. Және де әр түрлі ата-аналардың жазған шағымдарымен құқық қорғау органдары қазіргі таңда тексеру жұмыстарын жүргізіп жатыр. Оның нәтижесі анықталғаннан кейін тиісті шаралар міндетті түрде қолданылатын болады. 2024 жылдың 4 айында Ұлытау облысы бойынша 12 нәресте өлімі тіркелді, ал былтырғы көрсеткіш тіптен 19. Өңірдегі полиция департаменті хабарлағандай, биыл сәби өлімі дерегі бойынша 3 қылмыстық іс тіркелген. Аталған фактілерге сәйкес сотқа дейінгі тергеу жүргізіліп жатыр. Алтынгүл Төлегенова, Наргиз Жанабекова, Алматы телеарнасы, Ұлытау облысы.